Облыста балалар арасында тіс ауруы өршіп тұр. Дәрігерлер дабыл қағып отыр. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда екі есеге көп. Осы мәселе облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруымен өткен семинарда айтылды. Бұдан өзге мектеп оқушылары арасында көз ауруы да көбейген. Басты себеп ұл-қыздардың телефондар мен гаджеттерге тәуелділігі дейді мамандар. Осы медициналық тексерістің кезінде анықталған балаларды 3 ай демалыстарында сауықтыруға ана ата-аналарына сауықтыру несін қағазын береді. Сол үш ай кезінде поликлиникасына барып, немесе тіс емханасына барып, сауықтыру жұмыстарын жүргізіп, мектепке бірінші қыркүйек келгенде мектепке көрсетіп, сауықтырған жұмыстарын жүргізілгені туралы ақпарат беру керек. Бірақ қазіргі таңда осы мектеп басшылығымен, медбикелерімен ата-аналар арасында байланыс дұрыс орнатылмай тұр.